Зәкәрия ағамды Алла рахымдаған болсын, осы ол кісіні көп мақтайды. Барлық қай жерде Зәкәрия ағам айтылмасын, ол жерде Зәкәрия ағамның жұмсақтығы, қарапайымдылығы, ешқандай бір ойында бір арама, ойдың жоқтығы, адалдығы әрқашан айтылады. Бұл шынында сондай еді. Енді әрине имамдық қызмет жасап жүргеннен кейін жаңағы сүйекке көп кіреміз ғой. Жондырасыз. Енді сүйекке кіргенде біледі ғой, адам қалай халде болатын. Бірақ Зәкәрия ағама кірген уақытта ол кісі күліп жатты. Кәдімгі тірі адам сияқты да. Аға, көзіңіз ашыңыз деп айтқым келеді, бірақ шыны керек ол кісі дүниеден озғандығын көріп тұрмыз. Сондай былай айтқанда осы өмірде қандай болса, өмір өркен солай кетті деп ойлаймын мен. Алла тағала оған жәннаттағы орнын көрсетті ме деп ойлаймын. Адам жан берген кезде күлу оңай емес ол. Күліп жан беру ешкім қолынан келмейді деп сондай кетті. Алла рахымдаған болсын. Сағынамыз ол кісілерді әрине. Алла рахымдап білесің.